Астана-Бурабай тас жолында бірден 20 көлік соқтығысып қалды. Апат кезінде жол уақытша жабық тұрған деген ақпарат нақтыланып жатыр. Өңірде екі тәулік бойы бұрқасындатып аяз тұрса да кейбір жүргізушілер нарта өкелдеп жолға шыққан. Ақыры қар құрсауында қалған бірнеше көлікті төтенше жағдайлар министрлігі 10 техника жіберіп әрең шығарып алған. Олар тас жолдың 800 метрін аршыған. Ресми мәлімет бойынша ешкім зардап шеккен жоқ. Бірнеше жүргізуші оқиғадан соң көліктерін тұтас жөндеуге тапсыруға мәжбүр. Айта өтейік, дәл қазір Астана-Бурабай бағытындағы жол ашық. Қазір жол полицейлері апатқа кінәліні анықтауда.